Денсаулық сақтау министрлігі қайта қолдануға болатын маскалар тағуға тыйым салу туралы видеоға түсініктеме берді деп хабарлайды stan.kz ақпараттық агенттігі. Әлеуметтік желіде көбіреттік маска таққаны үшін әкімшілік кодекстің халықтың санитарлық эпидемиологиялық салауаттылығы саласындағы заңнаманың талаптарын сондай-ақ гигиеналық нормативті бұзғаны үшін 425-ші баптың 1-ші бөлігі бойынша айыппұл салынған видеосы кеңінен тарап кетті. Видеода айыппұл 30 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Бұл жерде полиция қызметкері бар. Мен құрылыс дүкеніне кірген болатынмын, бірақ маскам төмен түсіп мұрным ашық тұрған. 83 мың айыппұл салып жатыр. Құжаттарды көрсетіп, көбіреттік маска тағуға болмайтынын айтып отыр. Яғни тек бір реттік маска тағу керек дейді. Естеріңізге сала кетейін, көбіреттік маскаға айыппұл салынады дейді видео авторы. Алматы қаласы тауарлар мен қызметтердің сапасын бақылау және қауіпсіздікті қамтамасыз ету департаментінің баспасөз қызметі көбіреттік маска қолдануға болатынын айтты. Алматы қаласының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшиннің жарлығында қайта қолдануға болатын маска тағуға тыйым салынбаған, бірақ масканы 2-3 сағат сайын ауыстырған жөн. Әр азамат масканы өзі таңдауға құқылы дейді Алматы қаласы тауарлар мен қызметтердің сапасы және қауіпсіздігін қамтамасыз ету департаментінің баспасөз қызметі. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Бағдат Қожахметов Қазақстанда бірнеше рет қолданылатын матадан маска киюге тыйым салынбағанын айтты. Шүберек маскаларын қолдануға рұқсат етіледі. Бұлардың бір реттік маскадан ешқандай да айырмашылығы жоқ. Масканың ешқандай түріне шектеу қойылмаған. Егер видеодағы бақылау топтары тарапынан заң бұзушылықтар орын алған болса, онда шаралар қолданылады, деді Денсаулық сақтау министрлігінің өкілі. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.